Инвесторға қойылатын тәртіппен талап ашық болуы керек. Бұл туралы Қазақстан жер қойнауын геологиялық зерттеу тақырыбында өткен бас қосуда айтылды. Жиынға Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы геология саласының мамандары мен сарапшылары қатысты. Басқосуда Қазақстан жер қойнауын геологиялық зерттеу мәселелерінің қазіргі жағдайы және негізгі проблемалары сөз болды. Сондай-ақ жер қойнауын зерттеуге инвестор тарту мәселесі өзекті екен айтылды. Себебі президент өз қаржысына геологиялық зерттеу жүргізген инвестордың жер қойнауын пайдалану кезінде басым құқыққа ие болуын қамтамасыз ету керек екенін тапсырған. Тема сегодняшнего круглого стола. Бүгінгі дөңгелек үстелдегі басты мәселе ол президентіміздің тапсырмасын орындау, яғни ең бастысы инвестор тарту. Бұл мәселе өте маңызды. Мұны біз талқылап жатқанымызға жылға жақындады. Энергетика министрлігі де бүгін өз ұсыныстарын айтып жатыр. Сарапшылар атап өткенде, қазіргі уақытта еліміздің барлық өнеркәсіп салаларын белсенді дамыту үшін минералдық шикізат базасын толықтыру мақсатында Қазақстан аумағының геологиялық зерделенуін арттыру қажет. Ол үшін алдымен инвесторға қолайлы климат қарастыру керек, дейді сарапшылар. Инвестиция тарту үшін оған жағдай жасау керек. Жағдай бар ма, жағдай жоқ па, осы жерде бәрі айтады. Әрине, егер де инвесторге белгілі бір жағдай жасамаса, инвестор келмейді. Ал келу үшін не істеу керек? Оған тәртіптер берілетін гарантиялар бәрі ашық болу керек. Егер де келетін болса инвестор, неге ақшаны салады, сол салған ақшасының нәтижесін қалай көреді? Дегенмен әлі күнге дейін инвесторларға қағаз жүзінде басымдық берілмеген, сондықтан олар жер қойнауын геологиялық зерттеу жүргізуге мүдделі болмай отыр. Ал мұндай құқық берілген жағдайда бәсекелестік бизнес ортаны жандандыруға мүмкіндік береді. Дөңгелек үстел соңында қатысушылар геология саласының ардагерлері мен кәсіпкерлердің ұсыныстарымен Қазақстан Республикасының президентіне хат жолдау туралы шешім қабылдады. Бекболат Сатуов, Астана Таймс.